Сәлем оқушылар, бүгін сіздермен қарастыратын тақырып шеңбер бойымен бір қалыпты қозғалыс. Бүгінгі сабақта шеңбер бойынша бір қалыпты қозғалысты сипаттайтын физикалық шамалармен танысатын боламыз. Шеңбер бойымен бір қалыпты қозғалыс дегеніміз жылдамдығының модулі өзгермейтін, траекториясы шеңбер болатын қозғалысты шеңбер бойымен бір қалыпты қозғалыс деп айтамыз. Яғни, жылдамдықтың модулі тұрақты, өзгермейді және де траекториясы Şember bolatın kozgalıstardı. Şember boyunca kozgalıs dep aytamız. Şember boyumen kozgalısı sipattaytın şamalardın biri ol buruştuk jıldamlık. Buruştuk jıldamlık degenimiz burulu buruşunun uaqt boyunca özgerisi. Bu yerde omega bul buruştuk jıldamlık dep ataladı. Buruştuk jıldamlıktın formulası omega ten fi bölüngen t. Bu yerde fi degenimiz burulu buruşu al t uaqt. Yani burulu buruşunun Уақыт бойынша өзгерісі бұрыштық жылдамдық деп аталады. Оның өлшем бірлігі радиан бөлінген секунд. Ал енді келесі танысатын физикалық шама бұл айналу жиілігі. Айналу жиілігі ол периодқа кері шама, сондықтан да ню тең 1 бөлінген т. Айналу жиілігі дегеніміз 1 секунд ішіндегі айналымдар саны. Оның өлшем бірлігі герц немесе 1 бөлінген секунд. Бұрыштық жылдамдықты келесі формуламен де анықтауымызға болады. Яғни омега тең 2 пи бөлінген т немесе омега тең 2 пи ню. Бұл екі формула бұрыштық жылдамдықтың формуласы. Ал енді сызықтық жылдамдықтың формуласы v тең омега r. Омеганың орнына бұрыштық жылдамдықты апарып қойған кезде 2 пи r бөлінген т немесе 2 пи ню r деген формула кеп шығады. Шеңбер бойымен қозғалыс кезінде траекторияның кез келген нүктесінде жылдамдық жанама бойымен бағытталады. Бұл суретке қарайтын болсаңыздар, жылдамдықтың бағыты жанама бойымен бағытталған. Ал үдеу центрге қарай бағытталады. Сондықтан да ол үдеуді центрге тартқыш үдеу деп айтамыз. Центрге қарай бағытталған үдеу центрге тартқыш үдеу деп аталады. Шеңбер бойымен қозғалыс кезінде денелерді центрге қарай тартатын күшті центрге тартқыш күш деп айтамыз. Оның формуласы F тең mv квадрат бөлінген r.